Emniliyiz. Muhammed Ralif de giyinki birleştirdi. İlgili kalayız. Қайрат Мұсаевтың сөз ішіндігінде тағы да анау ұлбай жатады. Андықтан өзі сайып тұралы мұна Мұхаммед Ералиев жена Адлет Бекболсынов. Далшыл екі мұшкер адыр бір-біріне қаршы таймашты. Өткүрет. А Мұхаммед жаң ғана беттеш өткөрді. Азыр болса Дөлетбек Нұрматов менен Усман Джон Базаров. На Усман Джан Базаров болса бұл. Усман Джан Базаров шол бүгінгі демек турнирдегі төртінші мұшкер. Өзбекстандық 66 килограмм салмағында Өзбекстандың ММА бойынша чемпионы. Бұға чейін үш рет беттешке шығып, екі таймашта жеңіліп жатылған, бір жолы жеңіліп ұзасын тартқан Монгол спорт клубынан Мансур Тулызбаевтың шакирті. 20 жаштағы жаш өсіп келе жатқан өзбекстандық мұшкер. Әлеме анын атандашында ары жақтағысы біздің мекендешіміз. Чолоқ шымында ақ демек тілкелері бар. Бұл Россияның греплинг бойынша чемпионы, 2016 жылы чемпион болған үшін деле Россияның қармаш ұрышы бойынша жеңушісі аталған Айкөл Манас спорт клубының өкілі Адыл Мырзалиевтің шакирті Дөлетбек Нұрматов. Беттеш башталды. Бойы 1 метр 75 сантиметр. Дөлетбектің бойы өзі 26 жашта. Өзбекстандық мұшкер әлбетте бір топ жаштық қылады. Дөлетбек Нұрматов үшін ұшынсы дағы салмағы бірдей. Андықтан беттеш ұшыл жерде ұлана атазыр. Атандашын жерге жатқырып үстіне мину алғаннан кейін бетталаштыра сериялы соққыларды ұзатам деділе. Ал жиынтығында іш жүзіне азырынша толық ашқан жоқ. Ұшынсы дағы үстімдігін алы көрсет отады. Позициясын бір сера ешенімді бір ауалға келтіру алғаннан кейін азыр қайрадан чалылдар башталышы ықтымал. Демдір біреуінің азыр тишқау жерге түшіп қалды. Мына сол қолы бош, андықтан дал ұшыл сол қолы менен сериялы соққыларды ұзатып отырады. Соққылар қуатты емес, бірақ ұшынсы дағы аның саны өте көп, қаншалық көп ұзаса ұшыншалық өзінің пайдасын береді. Мына азыр болса емес, оң қолы менен чалуға шығуда. Өзбекстандық мұшкердің башы темірден екен, мына қанша соққыны өткір алғанына қарабастан қабағын қашымды өзден қорғанысын ұлантып отырады. Негізінен жақсы позицияны иелеп алды. Соққы ұзатқаннан кейін азырынша әлбетте қолды қайыру же басқа ықманы атқарғанға позиция толық жол бермейді. Ошондуктан бұл жерде ең жақсы мақсат эле ушул бетталаштыра соққыларды ұзату. Өзінің ішінде позициясына өзі отырған жерге мына толығыменен тақан шықтап тіреушіменен тұра алмай қойды. Ошон жиынтығында азыр болса қайрадан беттеш тұру ауалында уланады. Да, Нұрматов Дөлетбек и Усманжан Базаров. Усманжан Базаров, да, вот два бойца, которые продолжают бой. Удается из Узбекистана Усманжан Базаров и из Кыргызстана Нурматов Дөлетбек. Так, попытка прохода в ноги пока что не увенчалась успехом. Так, взял в гильотину узбекский, точнее кыргызский боец Нурматов Дөлетбек и выиграл этот поединок. Ну что могу сказать, типично. Ну передержал, конечно, кажется, на мой взгляд.
Он, в принципе, быстро начал стучать. Соответственно, нужно было как-то быстрее отпустить, а не дожимать, потому что можно и травму нанести шейного позвонка. Возможно, или в эмоциях, как говорится. Но это вообще среди бойцов не особо приветствуется. Бывают спортсмены, которые умышленно передерживают, чтобы нанести травму. Это, конечно, нельзя делать. Но я не уверен, что это Нурматов Дулетбек в данном случае сделал намеренно. Но, скорее всего, не заметил. Очень эмоциональный боец. Очень красиво, эффектно победил удушением, гильотиной. И вот по-джентльменски поступил со своим оппонентом. Итак,